Жамбыл облысы Тасөткөл су қоймасында 24 жастағы қызды іздеу кезінде жоғалып кеткен сүңгуірдің бірі әлі табылмады. Тараздан арнай келген құтқарушылар төңіректі сүзіп шыққан. Алайда кешке жел тұрып, асау ағыз 50 жастағы сүңгуір мінген қайықты тартып әкеткен. Сүңгуір сол бойы жоқ. Жарты сағаттан кейін қарсы жағалаудан оның құтқару жейдесі мен мотор қайығы ғана табылған. 13 күннен бері 100-ге жуық құтқарушы мен екі тікұшақ іздестіріп жатыр. Әзірге нәтиже жоқ. Жоғалған қыз да табылмады. Бұл яғни өте тәжірибелі сүңгуір, өз тәжірибесін мүмкіндігінше қолдана білді. Яғни бұл арада тек дауылдың әсері, қатты тұрған дауылдан жоғары толқын қайықты дер кезінде жағаға қайтуға мүмкіндік бермеген.